Енді қайыршыға да күн батты. Өлкемізде Бас Қазақстан облысы ішкі істер департаменті мамырдың 13 мен 21 аралығында қайыршы жедел алдын алу іс шарасы өздіруді. Қоғамдық орындарда қала тұрғындары мен қонақтарын мазасын алып, алақайын жайып пайда тапқан бұзақылар Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 444-ші бабымен жазаланатын болады. Сонда өзінің күнін зорға көріп жүрген жандардың жайы не болмақ? Бұл сұраққа жауапты біздің арна тілшілері білмек болды. Баршамызға да белгілі, 2015 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне бірнеше өзгерістер енгізілген болатын. Солардың бірі адамның артынан қалмай, берекетін қашырып, өз қызметтерін ұсынған тұлғалар 5 айлық есептік көрсеткіште жазаланатын болады. Оларға балашу, қайыр сұрау немесе жыныстық қызмет көрсету сынды қызметтер кіреді. Рейдтік іс-шараның 7 күн ішінде қоғамдық орындарда адамдарға тиіскен үшін 181 адам ұсталды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449-шы бабы 1-ші бөлімі бойынша 170 әкімшілік өндіріс қозғалды. Соның ішінде 161 қайыршылық жеке тасымалдау қызметін ұсынған үшін 3 факті тіркелді. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 449-шы бабы 2-ші бөлімі бойынша 6 құқық бұзушылық анықталған болатын. Соның ішінде 4-еуі қайыршылық және 2-еуі нәсіпқұмарлық сипаттағы қызмет көрсетуді ұсынған үшін. Мысалға, Евгений Сергеев зейнетке шықпастан бұрын жолаушы тасымалымен айналысқан. Кейін өміріндегі кейбір қиыншылықтарға тап болып, қазіргі таңда осындай кейіпке душар болыпты. Кейіпкеріміздің айтуынша, ол ай сайын 11 мың теңге көлемінде ғана зейнетақы алатын көрінеді. Сондықтан да қайыр сұрауға мәжбүр. Менің жолдасым қатты ауырады. Сондықтан да оған көптеген дәрілер қажет. Ал 11 мың теңгені қайда жеткізем? Сондықтан да қайыр сұрап отырамын. Күніне 1000-1200 теңгедей жиналады. Ал енді міне кеше маған 10 мың теңгеге айыппұл салды. Мен оны қайдан табам? Өзім шаққа жүрген адаммын. Зейнетақымды көтерінде бармаған жерім жоқ. Бірақ та ешкім көмек қолын созар емес. У нас у каждого здесь по штрафу. Біз осынау шіркеу алдында көп жылдардан бері тұрамыз. Күн көру үшін қайыр сұраудан басқа амалымыз жоқ. Мені де, қасымдағы достарымды да полиция қызметкерлері алып кетіп, айыппұл салды. Тіпті 5 күн абақтыда жатқандар да бар. Бұл сұмдық. Біз ол ақшаны қайдан табамыз? Айта кетейік, қайыршы жедел алдын алу іс-шарасы барысында 170 тұлғаға Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 449-шы бабы бойынша айыппұл салынып, қазіргі таңда оның бағамы 1 337 850 теңгені құраған. Енді бұл айыппұлдарды өндіруде түрлі шаралар орындалмақ. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы.